Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгін өтетін жаңа тақырыбымыз сайт конструкторы деп аталады. Сайттың дизайн макетін жасауға арналған бағдарламалар өте көп. Соның ішінде ең кеңінен қолданылатындары мыналар: Figma, Sketch, Adobe XD, InVision Studio, Webflow, Adobe Photoshop бағдарламалары. Енді біз сіздермен Adobe Photoshop бағдарламасында сайттың дизайн макетін жасауға арналған практикалық жұмыспен танысайық.
Назарларыңызға рахмет. Жақсы сау болыңыздар.